Бүгінде қою әр жылтырап тұрған шаш сұлулық пен денсаулықтың белгісі. Мынадай бұрынмен кез келген әйел өзін сенімді әрі тартымды сезінер анық. Алайда табиғат ана қою шашты бәріне бірдей сыйлай бермейді. Егер дұрыс күтім жасасаңыз, оған да жетуге болады. Айына бір рет шаштаразға келіп тұру керек. Бұл ұштанған жерлерді қиюға шаштың жалпы ахуалының қандай екенін білу үшін керек. Мәселен, сізге не нәрсе жағады, немесе жақпайды. Соны білу үшін де. Мүмкін, сіз бір затты дұрыс алмадыңыз, немесе дұрыс қолданбадыңыз. Мұндай кезде алдын ала шаштаразбен кеңесіп алған жөн. Шашты жуу оны күтіп баптаудың қарапайым бір тәсілі, бірақ қатаң ұстанатын бір қатар ережелер бар. Біріншіден сусабынды шашыңыздың тұрпатына қарай таңдайсыз. Екіншіден міндетті түрде кондиционер, бальзам немесе масканы қолданыңыз. Олар жарқыл ғана беріп қоймай, бас терісіне оң әсер етеді. Маска наносится на грязные волосы для чего? Для того, чтобы маска кыршашка жағылады. Өйткені оның құрамында майлылықты өзіне сіңіретін қоспалар бар. Осыдан соң басыңызды маскамен сумен шайып, сусабынмен жуасыз. Сусабынды баспен шашта 3 минуттан артық ұстауға болмайды. Жуған соң кондиционер, бальзам жағасыз. Шаш құрылымына реңкіне кері әсер беретіндіктен, оны үтіктейтін, бюралайтын құралдарды қолдануды барынша азайтыңыз. Оның орнына желім, ағаш немесе поролоннан әзірленген бюралағыштарды пайдаланған жөн.